Samal Çağın ауданындағы учаскелердің бірінің басында төбелес болғаны жөнінде 102-ге хабар түседі. Оқиға орнына 725-ші авто экипаж қызметкерлері келеді. Мұнда екі жігіт бірге ішімдік ішіп отырып, сөзге келіп қалған. Жаға жыртқан жігіттер неге таласқанын өздері түсінбей әлек. Арғынбек көшесінің бойында жас жігітті 4 белгісіз бала тонап кетеді. Олар жәбірленушіні ұрып, қолындағы сағаты мен ұялы телефонын алып кеткен. Шашасы домой, когда шел, обернулся, и сзади четверо бегут в шапках, масках белых, медицинских. И резко начали, ничего не говорили, начали сразу бить меня. Забрали кепку, часы, сотку. Ну, сотку я потом побежал у них, забрал. Они отдали сотку, выкинули. Тәртіп сақшылары келгенше жәбірленушінің әкесі ұрыларды ұстаған, оған өтіп бара жатқан адамдар көмектесіпті. Өкінішке орай төртеудің екеуі ғана ұсталған. Оның бірі студент, екіншісі 34-ші мектепте оқимын деп отыр. Оқисыңдар ма? Қайда оқисыңдар? Автотехта. Қаншаншы курс? Сен ше? 34-ші мектептің қаншаншы класында? 11-ші класында. Не үшін алдыңдар ананы сотқышын? Kim aldı onu? Ana maske ne yaptı acısın onda? Ana iki takız doğru. Kim iki o? Ana iki o. İki o kaç kez doğru tabi ki. Болған оқиға бойынша енді қылмыстық іс қозғалады. Қазіргі таңда осы жеткіншектердің сыбайластары іздеуде. Оқиға басына келген тәртіп сақшылары екі тарапты да аудандық полиция бөліміне жеткізді. Байтұрсынов көшесі мен Тәукехан даңғылы қиылысында мына қара автокөлікті дәл осындай Daewoo Gentra маркалы автокөлік соғып қашады. Оның соңынан Бейбітшілік көшесіне дейін қуып келген, бірақ жете алмапты. Содан сол жерде тоқтап, полицияға хабар берген көрінеді. Сзади меня ударила машина. Марка Daewoo Gentra, такая же серебристая цвета. Я вышел с машины, да, как бы провести диалог, человек просто игнорировал меня и уехал. С места ДТП скрылся, можно сказать. Я поехал за ним, но, к сожалению, даже не догнал. Остановился, вот, жду теперь ГАИ, жду ГАИ.